Біздің түсіру тобымыз Қордай шекара бекетіндегі жағдайды бақылауда. Қазақстан-Қырғызстан премьер-министрлерінің кездесуінен кейін 19 қазан күні сағат 00:00-ден бастап екі елдің мемлекеттік шекарасын әсіресе Қордай бекетінде кесіп өтудің басым тәртібін қамтамасыз ету жөнінде тиісті шешім қабылданған еді. Бұл келісім алыс-беріске қандай әсерін тигізді? Тілшіміз Ұлан Нарынбектен сұрап білсек. Ұлан, қайырлы күн, сағыныш. Екі елдің үкімет жетекшілерінің келісіміне сәйкес қол жүктерімен өтетін жеке тұлғалар, жолаушылар тасымалдайтын автобустар, жеңіл және бос жүк көліктері шекараны кесіп өтудің басым тәртібіне ие. Қазақстан шекара қызметінің мәліметіне жүгінсек, 19 қазан түнгі сағат 12:00-ден бастап, 20 қазан түнгі сағат 12:00-ге дейін, яғни бір тәулік ішінде Қордай учаскесі арқылы 16 000-нан астам адам мен 2 000-нан астам көлік өткен. Қазіргі таңда Қордай шекара бақылау бөлімінің төлқұжат тексеру залында 15-ке жуық оператор жұмыс істеп отыр, сондықтан құжат тексеру жылдам өтіп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, мемлекеттік шекараның барлық периметрі бойынша жүріп жатқан жоспарлы шекаралық операция әлі жалғасуда. 10 қазаннан бастап фитосанитарлық және ветеринарлық бақылауда күшейтілді. Осы уақыт аралығында көптеген құқық бұзушылықтар анықталды. Әзірге мендегі бар ақпарат осындай. Сағыныш. Рахмет, Ұлан. Хабарымыз жалғастырамыз.